Енді Күшті зат алып келдім деймін, күшті зат алып келдім. Енді түсіндім. Әжем, мен бар ғой, екеуміз, мен қазір бар ғой, видео нелер түсіремін да, содан маған енді Құрма. Иә, бүткіл Қазақстан бойынша, көршілес мемлекеттер бар, барлық сондай, жалпы әлем бойынша маған 100 000 адам мені қарайды, 100 000 адам. Неге? Мен видео түсіріп саламын да оларға. Менің өмірім, екеуміздің өміріміз оларға қызық. Осылай әңгіме айтып отырғанымыз, не қылғанымыз, бәрі жұрттарға, басқа немерелерге үлгі болып отырсың сен, осылай әжеңмен уақыт өткізіп, осылай, осылай деп. Енді басында 1000 адам қарап бастады жай жайдан да, сосын 2000 адам, 3000 адам деген сияқты көбейе берді ол адамдардың саны. Сөйтіп, сөйтіп, бір жерде 250 мың адам қарайды мені, бір жерде 100 мың адам қарайды. Жаңағыдай сотканың ішінде де бәрі отырып, ішінен қарап отырады ғой. Сотканың ішінде қалай қарайды аяқтағы адам деп ойлап отырмын да. Соған, міне, мен 100 000 подписчик болғанға осындай екеумізге сыйлық қылып торт беріп жіберіпті. Мына біреуін маған жасаған, біреуін мынандай қылып, жүрек жүрек қылып, қара. Жарықтық, мынаны қара. Мынау жүрек, қызыл, кішкентай. Осыны біреуін саған беріп жіберген, екеумізге құтты болсын деп. Соған қазір екеуміз үфіреміз осыны. Міне, әже, екеуміз бірге бір, екі, үш деп мынаны үфіріп өшіреміз. Бір, екі, үш. Сен мен Жетіспей қалдың ба? Иә. Мә, онда саған тағы. Жоқ, тиме. Әже, тағы бір рет үфір. Сенің де ол, сен, мен осындай болып отырғаным барлығы сенің арқаң. Сол үшін ең біріншісі. Сөндірейін ба? Иә. Жаным ау менің, қандай аппағым ау менің. Бір күні сен кетіп қалғанда жылаймын ғой мен, құдай, деп барға тек осы күні.